Бүгіннен бастап Елорда көшелерінде газбен жүретін эко-такси қызмет көрсете бастайды. Бүгін мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев эко-такси қалалық такси парқын ашты. Мекеменің еншісінде әзірге 100 автоколік бар. 2017 жылға дейін оның саны 500-ге жететін болады. Көліктердің басы ерекшелігі GPS-навигатор, ақпараттық панель, таксометрмен жабдықталған. Жол ақыны банк карточкасымен де төлеуге болады. Ол үшін арнайы терминалдар орнатылған. Жүргізуші жол бағытын өзі белгілейді. Жол жүру ақысын диспетчер соған қарап анықтайтын болады. Сан-Йонг модельді оңтүстік кореялық автокөліктер Қостанай қаласында құрастырылған. Қай жағынан да халықаралық сапа стандарттарына сай. Ол тек сұйытылған газбен жүреді. Қазір Астанада 18 газ құю бекеті жұмыс істеп тұр. Бұл қаладағы экологиялық ахуалды айтарлықтай жақсартатын болады. Астаналықтар енді таксопарк қызметіне Android бағдарламасы бар, ұялы телефон арқылы онлайн режимде де тапсырыс бере алады.